Көрпешелері. Маңғыстаудың этнолары. Байқаған шығарсыздар. Ана, Балик алсын. Жоқ, тұра берсін. Мінекей, мынау жаңағы көрпелері. Ярмудың былай қарап қояйық. Лаура, жинай берсін. Ярмуды жібер. Иә. Мамықтай жұмсақ алды. Тарт, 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 тарт. Болды. Мынау мінекей тағы да сол комплект. Ашып көрсет. Қисығы жиналып жатыр. Так, міне тағы да сол комплект жалғасуда. Лаура, сен қолыңда күйеуің қайда? Күйеу баламыздың көрпешесі ғой. Күйеу қайда? Міне, тарта күйеу бала. Ырзабек. Екі бүкте тағы. Жоқ, ей. Мынау шай көрпесі. Көрпешесі деген көрпесі. Солай, солай, жоқ. Мынау мінекей жастығы. Комплект болсын. Бісміллә. Сәбіз жеп келіп едік, осы қойып жүрсек деп болмай қалды ғой, не? Ал бір, үш. Балик, мынаны үстіне қоя ғой. Мынау мінекей. Мынаны үстіне қоя ғой. Мен сіздер шынтаққа қоятын. Бетіс апа, қонағы келгенде болсын жұлып шыққан. Бұл мини-маркетинг. Жоқ, былайына жатқызып қой.